Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай сникерс пирогын дайындайтын боламыз. Және де дәмді болып шығады. Сіздерге қазір ең тез жасалатын жолын көрсететін боламын. Ең алдымен ыдысқа ұнды саламыз. Үстінен какаоны, сахарны пудраны, разрыхителді салып, сары майды үкіштен өткіземіз. Толықтай өткізіп болғаннан соң қолымызбен араластырып, осылай сары май мен ұнды барлығын біріктіретін боламыз. Міне бізде дәл осындай болып шығады. Енді үстінен бір жұмыртқаны салып, қамыр илейтін боламыз. Қамыр бізде өте әдемі, жұмсақ болып шығуы қажет. Міне көріп тұрғандарыңыздай, дәл осындай әдемі қамыр пайда болды. Енді керекті формамызды алып, қамырымызды жайып шығамыз. Жан-жанына бортиктерін жасаймыз. Осылай жасап болғаннан соң, керекті сгущенкамызды аламыз. Менде вареный сгущенка, осындай қою түрі, міндетті түрде қою болуы қажет. Егерде сұйық болса, кейін ақып кетеді. Міне енді жаңғақты саламыз, жақсылап араластырамыз, және де осы қамырымыздың үстінен салып, барлық жеріне жеткізіп, жағып шығатын боламыз. Жағып болғаннан соң 180 градуста қызып тұрған пеште 30 минут пісіріп аламыз. Міне дайын болып шықты. Енді толықтай бөлме температурасында салқындатамыз. Ал қазір ганаш дайындаймыз. Шоколадқа сары майды және де сүтті қосып, водяной баняда ерітіп аламыз, немесе микроволновкада ерітсеңіз болады. Міне осындай масса пайда болды. Енді үстінен жаңғақты салып, жақсылап араластырамыз. Бұл жердегі жаңғақ кішкене үгітілген. Енді қамырымыздың үстінен құйып, біркелкі етіп жайып шығамыз, және де тоңазытқышқа толықтай салқындағанша кемінде 2 сағатқа қойып қоямыз. 2 сағат өткеннен соң асқа бере берсеңіз болады. Сонымен біздің өте оңай дәмді пирогымыз дайын. Міндетті түрде осы рецептімен жасап көріңіз. Өте оңай дәмді болып шығады.